қара қазанын қайнатқан құтты мекен ауылдың қазақ үшін әрқашан орны бөлек. Ағайын туыс бауырда, баталы дүйім қауымда, бәрі-бәрі ауылда. Бұл күні қара шаңырақ киелі мекеніне қараша көптеп жиналды. Оның себебі де бар. Тал бесігінде тербетіп талай тұлғаның қанатын қатырған қараөзек ауылына биыл 100 жыл. Ғасырлық мерейтойға ауыл тумалары, жанашырлар мен қадірлі қонақтар арнайы ат басын тірепті. Киелі қара шаңыраққа сәлем беріп, көнегөз қариялардың батасын алу үшін әдейі келген. Ауылымыздың құрылған уақыты 22 жыл болып белгіленгенмен, әуелі бірігіп ел болып қалыптасу жолдарының тарихы әріде жатыр. 1839 жылғы архив құжаттарында Қаразоқ атты жер атауы Көкшетау округы Есенбай болысына қарасты Баймырза бөлігінің жері деп көрсетілген. 1904 жылғы архив құжаттарына сәйкес Есенбай болысынан мезгіл болысы бөлінген кезде оған нөмір бірінші Қаразоқ ауылы қарағаны айтылады. Сондай ақ ауылда сол кездің өзінде 665 адам тіркелген. Аталған құжаттарда жергілікті тұрғындардың сайлауға қатысқандардың саны, жасы, білімі, әлеуметтік жағдайы тұрмысы көрсетілген. Яғни ауылымыздың тарихы кем дегенде патша заманынан бері қалыптасып, совет дәуірінде жалғасады. Жалғасады да 1922 жылы осы төңіректі мекендеген Баймырза ұрпақтары бір ауыл болып біріктіріліп, Қаразоқ ауылы болып ресми тіркелді. Ғасырлық мерейтойға жиналған халықтың қарасы қалың, барлығы осы ауылдың тумалары, жанашырлары мен қымбатты қонақтар. Салтанатты шарада алғашқы болып сөз алған Зеренді аудандық мәслихатының хатшысы Қайрат Ауғалиев облыс және аудан басшылығының құттықтауын жеткізіп, мерейтойдың маңыздылығына тоқталды. Мұнан кейін белгілі кәсіпкер, осы ауылдың тумасы Нартай Ысқақов тарихи деректерге тоқталып, әрбір жылдары жалпы өңірдің дамуына сүбелі үлес қосқан тұлғалардың есімін ұлықтады. Ұлы Отан соғысында ерлікпен қаза тапқан ерлер, майданнан жеңіспен оралған ардагерлер, еңбек армиясында болған жерлестері, жазықсыз жазаланып, сотталып, атылып кеткен репрессия құрбандарымен тылда тынымсыз еңбекпен жеңісті бір табан жақындатқан ауыл еңбеккерлеріне ескерткіш орнатылды. Ардагерлерге арнап ескерткіш тас қою көптен бері көкейімізде жүрген дүние еді. Алғашқы болып майдангерлер тізімін жасауда осы елдің тумасы өлкетанушы Хамидолла Мұхамедияров бастаған. Интернет желісі дамыған сайын, Совет одағының орталық әскери архивтегі құпия құжаттары ашылған сайын, соғысқа қатысқан, қаза тапқан жерлестеріміздің саны көбейе түсті. Тек соңғы айдың ішінде 30-ға жуық жаңа есім анықталды. Ескерткіштің ашылу рәсімінен кейін шара қонақтары қан майданда қаза тапқан батыр ұрпақтарды бір минуттық үнсіздікпен еске алып гүл шоқтарын қойды. Құран бағыштап дұға тіледі. Қараөзек бүгінде 20-ға жуық түтіні бар қаймағы бұзылмаған қазақ ауылы. Мерейтой қарсаңында ауылды абаттандыруға қатысты бірқатар шаралар атқарылған. Тұрғындар барынша белсенділік танытып, ауылдың ажары ашыла түсті. Бұл күні ауыл іргесіне ақшаңқан киіз үйлер тігіліп, көпшілік шара ұйымдастырылды. Ауыл ақсақалдары тойдың өтуіне атсалысқан азаматтар мен қадірлі қонақтар мерейтойлық медальдармен марапатталды. Тойдың өтуіне атсалысып демеушілік жасаған жандардың бірі белгілі кәсіпкер Мұрат Тагиров. Ата-бабасының кіндік қаны тамған жер осы Қараөзек ауылы. Балашаға үрім бұтағын ертіп тойға арнайы келген. Біз бүтін емеспіз. Мен әкем осы жердегі, атам осы жердегі. Ол кісілер соғыста да болған, соғыстан кейін жұмыста да басқарып жүрген. Мен жалғыз емеспін, мен жанымда бүгін туыстарымыз келді, бәріміз жабылып. Енді көмек, қандай көмек, қолдап көмек жасаған, міне осы көріп тұрсыз, неге Қаразоқтың азаматтарын бірге осы жұмыс, осы тойын жасап, бәріміз жиналып отырмыз бүгін. Той жақсы өтіп жатыр. Біріншіден ата бабаларын еске алып, бүгін күшті мемориал ашып отырмыз. Оның ішінде біздің туыстарымыз жазылған. Күмбірлеген күй әуелеген ән жиналған қауымды шаттыққа бөледі. Шоқ-шоқ қайыңы бар жасыл желекке бөлінген туған өлке аңсап жеткен ағайынды сағына қарсы алды. Дархан қолтық даласы құшағын жайып сала берді. Алыс жақыннан жиналған ағайынға ас беріліп, табақ тартылды.
Мынеки елimiz ел болғалы 3 жыл болып қапты. Ерге көтеріп, қоныс талай көрешекті көріп, мынеки ел болып бірігі осындай халқы жетіп той қылып отыр. Тойымыз құтты болсын қарақтарым. Той тойғыласын. Армысыздар, ағайын туыс бауырым. Қасиетті айналайын ата мекен ауылым. Жер ана разы бол, келіп жатыр бәрі де. Өзіңде кіндік қаны тамған қанша қауымың. Жері құнарлы, малға жайлы болған соң, жергілікті халықтың тұрмыс жағдайы жоғары болған. Оған дәлел революцияға дейін Қарөзек ауылынан 13 адам қажылыққа барған. Ол заманда мұндай алыс сапарға бару тек ауқатты адамдардың қолынан келетін. Кеңес заманында ерлері еңбегімен ерекшеленді. Қарөзек кішкентай ғана ауыл болып көрінгенімен осы топырақта туып, елімізге танымал болған тұлғалар баршылық. Солардың бірі Олжабай Жүнісов. Кішкентай Қарөзек ауылымызда бүгін үлкен дүркіреген той болып жатыр. Оны енді осы елдің азаматтары, Нартай бастаған азаматтар еске алып, осындай Қарөзек деген ауылымыз бар. Оның аты жоғалған жоқ. Оны іздейтін, оған жан ашитын балалары бар деп, солар мінекей ұйымдастырып үлкен той жасап жатыр. Бұл деген бір тамаша. Дәстүр. Мен өзім осы елдің тумасымын, кіндік қаным осы жерде бірінші кіндігімнің жасқаны деген сияқты алғашқы тамған жер осы жер. Ауылдың 100 жылдық мерейтойына орай ұлттық спорт түрлері бойынша бірқатар жарыстар ұйымдастырылды. Тай жарыс, топ бәйге, 18 шақырымдық аламан бәйге дүйім жұрттың делебесін қоздырды. Төңіректің тарландары көкпар тартты. Апайтөс бауырлар боз кілемде өнер көрсетсе, Бурасан батырлар 120 келілік қошқар көтерді. Сондай-ақ жілік соғу, асық ату, арқан тартыс, кіртасын көтеру бойынша жарыстар ұйымдастырылды. Күрес өте жоғары деңгейде өтті. Палуандар бәрі дайындалып келген. Сен тұр, мен атайын деген жігіттердің бәрі. Өте ауыр болды белдесулердің әр белдесу. Жас балдар болды, үлкен кәрілер, сілер ардагерлер болды. Жеңімпаздарға құрмет көрсетілді. Жүлдегер спортшыларға бағалы сыйлықтар табысталып, марапат жасалды. Ауылдың құрылған уақыты 1922 жыл болып белгіленгенімен, ел болып қалыптасуының тарихы әрі де жатыр. 1839 жылғы архив құжаттарында Қарөзек атты жер атауы көрсетілген. 22 жылы осы төңіректі мекендеген Баймырза ұрпақтары бір ауыл болып біріктіріліп, Қарөзек ауылы болып ресми тіркелді. Содан бері жаңа тарихы қалыптасып, талай заманды басынан өткерді. Енді міне тарих жылнамасының жаңа парағы ашылды. Бабалар салған ізді ұрпағы жалғастырады. Тарихи сабақтастық деген осы болар.